Құрметті ғашықтар, сіздер егер сүйген адамдарыңызбен ренжісіп қалып жатсаңыздар, сіздер олармен ұрыспаңыздар. Сіздер оған былай айтыңыздар: «Мен қазір сені ешкімге бергім келмейді, мен сенің көз жасыңды көргім келмейді, мен сенсіз басқа бақыт табарыма, бақытты боларыма сенгім келмейді. Отыршы қасыма, тербетіп әуеніме, алайын жылытып, кетейік ән еліне, қиялдың әлеміне, барлығын ұмытып. Отыршы жаныма, тағы да, тағы да ынтық қып өзіңе, елігім езіле ал».